Тамақ желініп, шай ішіліп болған соң қай-қайдағы қысыр әңгіме айтып дуылдап отырған жұрт бірден көтеріліп тарай бастады. Елдің ең соңында қалған Кеделбай ақсақал шығып бара жатып, ал шырағым Беделбай, әркімге әбүйір берсін, Құдайдың басқа салғаны осы шығар. Еделбай бишара соғыста жазым болмағанда бәрі басқаша болар еді ғой, қалғанымыз аман болайық деді. Үн-түнсіз тұрған Беделбай жұрт аяғы басылған соң сыртқа шығып, дарбазаның есігін жауып, ілгегін салды. Ішке кіргенде ас үйде ыдыс-аяқ жуып жүрген Баршагүлден басқа ешкім қалмапты. Сәлден соң қайтадан шай демдеп әкелді. Қайнаға деді, даусы бұзылып, айыпқа бұйырмаңыз. Әніңіздің қаза болғаны туралы военкоматтан хат алған соң төркініме қайтып кетейін дегенмін. Бірақ ол жақта мені күтіп отырған ешкім жоқ. Алда-жалда сіз мені некелеп алсын деп те ойлаған емеспін. Үлкен қайнаға осылай шешкен екен, мен не дейін, Құдайдың басқа салғанына көнемін де деп қыстығып жылап жіберді. Қой шырағым, жылама, денсаулығыңды ойла, ешкімге ренжіме. Еделбайдың ошағын өшірмей түтінін түтетіп отыра бер, қолымнан келгенше жәрдем беремін, деді Беделбай. Біраз үнсіздіктен соң қабырғаға жақындатып төсек салынды. Келіншек шамның жарығын басып сыртқа шығып кетті. Содан әзер дегенде қайтып кіріп шешініп төсекке жатқан еркектің жанына келіп, сызылып тұрып қалды. Осыны күткенде Беделбай басын көтеріп жаңа ғана өзімен некесі қиылған келіннің құшағын алды. Болар іс болды. Бұл бейшараны жылатып, сықтатып, тезірек бетін ашып алу керек. Бұрын келінім еді, енді некелеп алған қатыным, Құдай алдында да, жұрт алдында да арым таза деп ойлап үлгерді. Діріл қаққан әйелді Айшаға қаратпай шешіндірді де әрекетке көшті. Әп-сәтте ентігіп қалыпты. Аздап демін алды. Байқаса келіншектің де кеудесі бір көтеріліп, бір басылып жылап жатыр екен. Жылама дедім ғой, мен саған. Егер разылығың болмаса таңертең ауылыңа апарып тастаймын. Беделбайдың даусы қатқылдау естілді. Жоқ деп әле жауап берді әйел. Мен ризамын сізге. Сізді құрметтеймін. Сіздің басыбайлы әйеліңіз боламын. Тек сіз менен қол үзіп кетпейсіз бе? Қанша дегенмен бала шағаларыңыз, кәмелі абысым бар. Оны көреміз әлі. Беделбай екі-үшті жауап қатты. Айтса айтқандай келінін некелеп алу туралы әңгіме көтерілгеннен бастап-ақ үйдегі Кәмила өнер ашқан. Жоқ жерден жанжал шығарып қиғылық салған. Төркініме кетемін деп секірген. Ақыры Кеделбай аға 4-5 қарияны ертіп келіп, оны жөнге шақырған соң келісімін берген. Тағы да кім білсін. Беделбайдың одан әрі бірдеңе ойлауға шамасы жетпеді. Кеудесі тікірейген, денесі жұмыр, құл мүшесінің бәрі орнында. Жас келіншек оны өзіне тарта түсті. Аттың басын қоя берді. Жастықтың соңы кәріліктің басы дегендей бұл жолы ұзаққа шапты. Өзі байқамайды екен, әжептеуір-ақ қуаты бар екен. Түн жарым ауғанда олар су жылытып, жуынып, шайынып алды да төсекке қайта жатты. Беделбайдың сілесі қатып қалған екен. Ертеңіне ұзын сәскеде бірақ оянды. Баршагүл үйдің ішін қайта жинастырып, есік алдына су сеуіп сыпырып айнадай етіп қойыпты. Ақсамауырын буы бұрқырап қайнап тұр. Екеуі отырып шай ішті. Әркім өз ойымен отырды. Айтатында еш нәрсе қалмағандай бәрі түсінікті еді. Беделбайдың енді екі үйі, екі қатыны бар. Қаласа анда, қаласа мұнда болады. Соған лайықты тәшпіші да еселенеді. Екі отбасының ішім жемін керек жарағын туралап тұру керек. Әсіресе екі әйелдің екі жақтағы балалардың жағдайын жасау керек. Иә, Құдай берсе, бұл жақта да балалар болады. Беделбайдың ойы біраз жерге дейін барды. Сіз ұйықтап жатқан соң жұмысқа да шықпай қалдым. Мен кетіп қалсам шайды кім құйып береді деп ойладым. Баршагүл өзін кінәлідай сезініп, жайлап тіл қатты. Үш күнге дейін жұмысқа шықпайсың, заң сондай, деді Беделбай. Баршагүл үнсіз қалды. Азанғы шайды ішіп болған соң Беделбай сыртқа шығып, үйдің айналасын ретке келтірді. Қыстан қалған көп жылдан бері жиналып қалған қоқысты отқа жағып, күлін егін жаққа шашты. Түскі тамақтан соң да қора қопсыны жөндеп, отын жарып, су суғарып, едәуір еңбектенді. Қанша дегенмен еркектің ат еркек, көп нәрсе орнына келді. Мына қызықты қара, Беделбай өмірінде бірінші рет болса керек кештің батуын асыға күтті. Түндегі көрген қызықты тағы да көргісі келді. Бәрін көз алдынан өткізді. Әкесі Өтелбай 4 қатын алған адам еді. Алғашқы екеуі аурудан қайтыс болып кетіпті. Олардан бір қыз қалған. Ағасы Кеделбай мұнымен іргелес тұрады. Ұл қызды 8 перзенті бар. Кенжесінен басқасының бәрі үйленген. Үлкен әпкесі Күнзия тау жақта күйеуге тиген. 10 балалы ардақты ана. Үшінші әйелін
Әкесі неге екені белгісіз төркініне апарып тастапты. Одан бір қыз туылған екен, сол жақта жүріп үйлі баранды болды. Алғашқы баласын үйлендірер кезде ауылға келіп мұндағы бауырлармен табысып, тойына шақырған. Содан бері барыс келіс үзілген емес. Өз шешесінен Беделбайдың артынан Еделбай және Жеделбай ерген еді. Еделбай соғыстан оралмады. Жеделбай Құдайдың бір бозғойы, Құдай қолдап алған әйелі пысық болып шықты. Әйтпесе бала шағасын без серіп кететін екен. Бір жыл соғысып жарақат алып Беделбай елге оралды да Еделбайдың ақыры мынау болды. Ол сүр бойдақ болып жүріп соғыс басталардан 2 ай бұрын ғана үйленеді. Мұндай боларын кім білген, әйтпесе уақытылы үйленер ме еді. Соғыс бітіп әскерге кетіп аман қалғандар елге оралған соң хабарсыз кеткендердің ағайын туғандар оларға іздеу салуға кіріскен. Бұлар да сөйтті. Жасылғай бегде тартқан Кеделбай аға әскери комиссариаттың есігін тоздырып жүріп інісінің соғыста қайтыс болғаны туралы министрдің қолы қойылып мөрі басылған қағазын алды. Ағайын туған бауырын жоқтап біраз жылап сықтады. Қошқар сойып Құдайы берді. Сөйтіп жүргенде ауылда пайда болған бір қара сақал Еделбайдың жесірі Баршагүлді айналшықтап жүріп алды. Соны байқаған Беделбай әлгіні қызыл ала қан қылып ұрып та жіберген. Бірақ әлгі де өлімтік екен, кетер болмады. Содан Кеделбай Беделбайды шақырып алып Баршагүлді некелеп алуды талап етті. Сыртта қараңғы қоюланды. Ақыры кешкі астың дастархан жиналып, кешегідей төсек салынды. Бірақ неге екені белгісіз сыртқа шығып кеткен Баршагүл жайханада ішке кіре қоймады. Оны тағатсыздана күтіп жатқан Беделбай шыдамай орнынан тұрып есік алдына бүрісіп отырған жерінен оны үйге жетектеп алып кірді. Әйелі қарсыласқан жоқ. Тіпті төсекке жатқан соң Беделбайды құшақтай алды. Күні бойы терсінген іш киіміне тұмсығын тығып біраз жатты. Одан әрі өз көйлегін өзі жоғары сыпыра бастады. Байға тиіп еркектің күшін сезініп үлгермеген байғұс келіншек осы 4-5 жылдың ішінде жабайланып қалған екен. Кешегі күннен соң әйелді құштарлығы оянып, енді міне не істеп не қойғанына есеп берер емес. Түні бойы ойда жоқта қолы жеткен еркектің салмағын сезініп, есесі кеткен жылдардың қызығын қайтарып алмаққа жанталасты. Ұят-аят дегенді сырып тастап, шыбын жаны шырқырап ыңғылға басты. Қанша уақыт екені белгісіз есінен адасқандай болған келіншек өзіне өзі келді. Істеген қылығына өлердей өкінді. Бірақ бұл сонша не істеп қойды. Жан-тәнімен беріле ойнап күлгені өзінің некелі ер емес пе? Құдай да мұны мүсіркеген шығар, артық кетсе кешірер. Ерлі зайыпты екеуі құшақтарын айырып, бір мезет жатып демдерін алды. Қайнаға деді бір уақытта Баршагүл, сіз маған ұрсып жатқан жоқсыз ба? Ұятсыз екен демейсіз бе? Иә, ұрсып жатырмын. Сенің мені қайнаға дегеніңе. Жоқ әлде біздің ерлі зайыпты екеніміз бекер ма? Ал егер бекер болмаса бұлай мені өз атымнан атай алмасаң отағасы немесе қожайын дегенің дұрыс шығар. Мұны естіген Баршагүлдің жүрегі орнына түсті. Осыдан бір апта өткен соң Беделбай өз үйіне келді. Балалары қуанып жүгіріп келіп амандасты. Әсіресе кішкене сары қызы мойнынан құшақтап қатты да қалды. Беделбайдың жүрегі елжіреді. Тек Камила ғана сазарып бозарып келдің кеттің демеді. Таза киім бер, моншаға барып келейін деген мұң екен, айғайды салып үйінді басына көтерді. Айтпаған сөзі қалмады. Онысына да қоймай ескі шкафтың кіре берістегі ілгіштен оның бар киімін үйдің ортасына үйді де келген жағыңа қайт деп бірақ кесті. Беделбайдың ашуы тас төбесіне шықты. Қонышынан қамшысын суырып алып қатынның арқасын қан жоса қылды. Кетсем кетемін, бірақ сен мені қудым деп ойламай-ақ қой. Қалғым келсе қалар едім, бірақ сендей бетпақтың маған керегі жоқ деп Беделбай айтарын айтты да киімдерін жинап қанарғапқа салып үйден шыға жөнелді. Шамамен 2 айдай уақыт өтті. Сырт қарағанда ауылда мүлгіген тыныштық орнады. Бірақ шындығына келгенде гулеген өсек аяң жүріп жатты. Былайғы жұрт екі үйдегі тірі жанның басқан ізін аңдып артық басты әңгімені оттай гуілдетті. Ақыры оларда шаршаған болар, сумаңдаған сөз басылуға айналды. Беделбай мен Баршагүл құдды бір төлегенмен қыз жібектей тұрып жатты. Қосылғандарына 1-2 ай өтер-өтпестен Баршагүлдің құрсақ көтергені белгілі болды. Баланың есіне зар болған келіншек жүрегі жарыла қуанды. Сондай күннің бірінде кешке таман әдетіне басып қақырынып түкірініп Кеделбай ақсақал үйге кіріп келді. Табалдырықтың жанына кебісін шешіп тастап түйе жүн шекпенін ілгішке іліп төрге озды. Баршагүл кіріп сәлемін салып жүгіріп жүріп самаурын қайнатып шай-пай әкелді. Ағайынды екеуінің алдына сары май шылап бір леген нан салма қойды. Тамаққа тойып алып Кеделбай ақсақал әңгімесін бастады. Әй Беделбай, сен не білесің, әлгі Камила келін келіп
Біздің кемпірге мұңын шағыпты. Сені екінші қатын алғалы үйге аяқ басуды қойды депті. Үйде басқаны қойғанда кәдімгі көжеге қатар қатық жоқ депті. Жаны шықсын сон айтқан албастының. Мен кеткенде үйде бір тағарға тоңмай, 2 қап ұн, 1 қап жарма болатын. Өзіңіз білесіз, колхоздан қаптап, картошка, пияз, капустаға дейін алып қойғанбыз. Аштан өлетін жағдай жоқ. Содан кейін ғой битіне семіріп мен үйден қуып шыққаны. Беделбай біраз үнсіз қалып, сосын қайта жалғады. Әмеңгерлік қылып мына келінді аламын деген ойымда жоқ еді. Бәріңін өзіңіз шығардыңыз. Маған не дейсіз енді? Сен деп отырсың ғой өзің. Сонда ініңнің жесірін көлденен көк аттыға беріп жібере бермек пе едің? О, жетесіз. Осыны білсе, марқұм әкеміз көрінде жатып өкірмейді ме? Оның үстіне ағайын жекжат не дейді, намысын қайда? Сіз айтып отырған ағайын жекжаттың бүгінде өсектен аузы босамайды. Жә, оны қоя бер. Ағайын бар болсаң көре алмайды, жоқ болсаң бере алмайды. Әйтеуір аман болсын. Сен сөзді доғарып үйге келіннен, сондағы балалардан қол үзбе. Еркек емессің бе? Ұрғашының бір шәңкілдегеніне бола көтіңді қағып кете бермекпісің? Ақымақ болма. Одан да оларға еркектігіңді мықтап көрсетсең, аузын жабады. Осыны айтып көнегөз қария орнынан тұрды. Беделбай 2-3 күннен кейін атының басын тағы өзінің үйіне бұрды. Ол ақыры осылай боларын білген. Бірақ қай күн екенін шешпегенді. Қыздай алған қатынын, 3 бала, 1 қызын, өз қолымен тұрғызған отанын қайда тастап кетсін. Соңғы күндер өзде олқы толқылы болып жүрген. Енді міне көкесінің сөзі қамшы болып жорғатын сипай қамшылап келе жатыр. Жолай дүкенге бұрылып, қоржынның 2 басын қантпен шайға, кәмпитпен пішінеге толтырды. Күн ұясына батар сәтте ат тұяғын дүрсілдетіп, үйіне тақалғанда баяғы әдетімен Кәмилә алдынан шығып шылбырына жармасты. Бұл оның сонау қыз кезінен қалыптасқан әдет еді. Шылбырды апарып тертеге байлады. Содан кейін ақ Беделбай жағдайының дұрыс болатын бірден түсінді. Артық аспай әңгіме болған жоқ. Беделбайдың да іші жылып, үй жайының, бала шағасының жағдайын жасап, 10-15 күн өткен соң Баршагүлдің үйіне қарай өтті. Мына қырсықты қара. Баршагүлмен тұрған 2 айдың ішінде ол әбден мұны бауыр басып қалған екен, сыңсылап жылап қарсы алды. Кеш батып төсекке жатқан соң одан бетер болды. Мен сізден еш қайда жібермеймін, ал егер кететін болсаңыз асылып өлемін деп қиғылық салды. Тура есінен адасқан сияқты. Айтсаң түсінбейді. Мауқы басылсын деп біраз аймалап кеудесіне басып, естен танатындай етті. Маңдайы тершіп, дене сезіліп, анау айтқандай алқынып қалды. Ой жаным-ай, рахатын-ай деп әлек-шәлек шықты. Ақыры олар әдеттегідей жылы суға жуынып алып, терең ұйқыға шомды. 2 аптадан соң Беделбай үлкен үйге қайта жиналды. Дәл осы арада тағы айғай шықты. 2 көзі бұлаудай боп жылап, мен сізді ешқайда жібермеймін деп өзі үрей түсті. Баршагүл, сіз кетсеңіз түн баласына ұйықтай алмай шығамын, тек күндіз ғана көз шырымын аламын. Осылай деген оның қос жанарынан жасы тиылмады. Оған не дерсің енді? Амалын жоғынан үлкен үйге анда-санда, онда да бір түнге ғана баруға мәжбүр болды. Басқа уақытта тек күндіз ғана барып, үйдің тірлігін тындырып келіп жүрді. Бұған Кәмиләнің жаны қалай шықпасын. Құрсағында баласын туып алғанша шыдай тұрайық деп оны әзер көндірді. Уақыт сағаты жетіп Баршагүл ұл босанды. Атын Кеделбай ақсақалға қойдырды. Азан шақырып нәрестенің атын Жұрынтай қойды. Неге олай қойдыңыз деп сұраған адам болған жоқ. Ары шауып, бері шауып 2 үйдің арасын жолғылған Беделбай әсіресе 2 қатынның ебін табам деп өлердей болды. Кей күндері 2 қолын төбесіне қойып басының ауған жағына кетіп қалғысы келді. Ақыры ойлап бір шешім шығарды. Үлкен үйдің арқа тұсына 6 бөлмелі үй салып Баршагүлді де көшіріп алды. Ұзын сапты, дырау қамшы өріп алып қатындарының жон арқасын осып алатын шығарды. Біреу бір сөз айта бастаса немесе бір нәрсені бүлдіріп қойса, екеуін бірдей жазалайды. Не керек жаны кірді де қалды Беделбайдың. Енді екеуінің де мұны өбектеп тұрғаны. Жұрынтайдан соң жыл аралатып, ұлды қызды 3 перзент туып алды Баршагүл. Бұл күндері салихалы сары қатын болды. Жұмақ пен тозақ. Сен мені кешір деді Жұмағұл көзіне жас толып. Сен жақсы әйелсің, тек қанша жыл өтсе де Шағырбайды ұмыта алмадың. Сондықтан да мен біреудің әйелмен жүріп тұрғандай күйде болдым. Енді кетемін. Жұмағұлдың көмейіне өксік тығылғандай даусы бұзылып тарғылданып естілді.
Торғын селт еткен жоқ. Күндердің күнде осылай боларын білді. Білгенмен басқаша амалы жоқ еді. Шағырбай өлгелі 9 жыл өтсе де, кейде жаман түс көріп Шағырбай деп шошып оянатын. Балаларды қайтесің деп Жұмағұлға қарады. Даусынан ешқандай ашу-ыза немесе өкініш байқалған жоқ. Қайтушы едім, саған қалдырамын, олар әлі жас, менен гөрі саған жақынырақ, ал өскен соң өздері біледі. Жұмағұл апыл-ғұпыл жинала бастады. Торғында қарап тұрмай жәрдемдесті. Ақыры киімдері салынған 2 шабаданды машинасының жүк салғышына атып ұрып жүріп кетті. Дарбазадан шыға бере оң қолымен қоштасудың ишарасын жасады. Шағырбай Торғынның ағасымен бір сыныпта оқыды. Мектепке үшеуі бірге барып, бірге қайтатын. Бір қызығы Торғынның өз ағасымен басы піспейтін. Әп-сәтте ұрсып қалатын. Ондайда Шағырбай Торғынға болысады. Өсе келе Шағырбай мен Торғын қашан көрсең бірге жүретінді шығарды. Сол кездері қыз біткен шалбарланып, шаштарын қысқалап қидырып, жалаңбас жүретін модаға көшкен. Шамасы келгені де келмегені де велосипед тебеді. Бұлардың да құдайлары беріп қалды. Құдды бір ағалы нәлі дерсің. Бір велосипедке мінгесіп қырға да шығады, сайға да түседі. Еріндері көгеріп арыстың суынан шықпайды. Олар күндерде су етіп өте шықты. Алдымен Шағырбай 2 жылдан соң Торғын Шымкенттегі 2 институттың студенттері атанып жүріп жатты. Бірақ уақыт шіркін өз дегенін істейді екен. Шағырбай желкесінен қидырып шаш қойып, ал Торғын қасын теріп, көзін сүрмелеп, еріне жұқалап помада жағып, қыз бен жігіттің салтанатын құра бастады. Басқа толқынның күлген күлкісі де, жүрген жүрісі де өзгерді. Қосалмасы дөңгеленіп, көйлегінің кеуде тұсын түртіп тұратын болды. Күндердің күнінде Шағырбай нақ бір өзі қарындасындай көріп, еш нәрсені ойламай, соңынан ертіп жүретін қызға өлердей ғашық екенін байқады. Сол жылы көктем шыға жігіттен ерік кетті. Сырт киімін тастап, жаздық көйлекпен қалған қызды көзімен ішіп жеп, мәні бар сөз айта алмай тілі күрмеліп, есеңгіреп жүрді. Көктемнің жайма-шуақ бір кешінде Қонаев атындағы бульварда кездесіп қалып, өз еркінен тыс қызды құшақтай алды да ерніне жабысты. Қыз да осыны күткендей екен, қарсылық білдірмей құшағына кіре түсті. Екеуі де махаббатқа мас адамның күйін кешті. Жүректер дүрсілдеп, бастары айналып, құлай жаздап әрең тұрды. Солдан түн жарым ауа Шағырбай Торғынды жатақханасына шығарып салды. Әрине, түн баласына Торғынның кірпігі айқаспады. Жүрегі лүпілдеп өзін қоярға жер таппай өзгеше күйге енді. Бір сәт көз алдына Жұмағұл келе қалды. Ұнжырғасы түсіп, басы салбырап, әлде қайдан келе жатыр екен дейді. Бұған бір қарап үндеместен өте шықты. Көзінен өкпеме жоқ, өкініш пе әйтеуір бірдеңе байқалады. Жалпы Жұмағұл жақсы жігіт. Торғынмен бір топта оқиды. Оқығанда да жақсы оқиды. Ашық, жарқын, көпшіл, оған қыздардың бәрі ғашық. Есебін тауып араласқысы келеді. Бірақ ол Торғынды ұнатады. Махаббаттың сирек қой, дәл басқаны, сен біреуді сүйесің, ол басқаны деп, белгілі ақын жырлағандай, қыздың жүрегі Жұмағұлды емес Шағырбайды қалайды. Енді не істерсің оған? Іле-шала Жұмағұлды есінен шығарып, Шағырбайды ойлай бастады. Таң саз бере қалың ұйқы құшағына енді. Содан сәске түсте бірақ оянды. Қасындағы қыздар оның ұйқысын бұзбай, аяғының ұшымен басып сабаққа кетіпті. Керіліп созылып төсегін жинады. Ас үйге барып шай қайнатып тамақтанып болды. Бөлме ішінде сипақтап не істеп не қойғанын білмеді. Әне-міне деп жүріп соңғы парға да үлгермей қалды. Не керек, қайтадан шешініп төсегіне жатты. Көз алдынан Шағырбай шықпай қойды. Мейлі шықпай-ақ қойсын деп күбірлегеннің өзінде байқамады. Әзер өткен уақыттан соң орнынан қайта тұрып қыздарға түскі ас әзірледі. Көп ұзамай шуылдап олар да кіріп келді. Сыртқы киімдерін шешуге шамалары келмей Торғынды ортаға алып, құдды бір жаңа көргендей оны құшақтап, айтқане деп жан алқымнан алды. Шегінерге жер қалмады. Шағырбаймен сүйістім деді бұл, көздері ойнақтап. Ой, қандай тамаша деп қолдарын шапаттап, оның бетінен сүйді қыздар. Сен біздің ішіміздегі жігітпен сүйіскен алғашқы қызсың деді Мөлдір. Өйткені сен біздің ішіміздегі ең бірінші сұлуысың деді Қымқа. Торғынның беті дуылдап, қыздар қойыңдаршы деп әрқайсысына бір қарады. Бәрі киімдерін шешіп, үстел басына жайғасып, түскі асқа отырды. Осы үйдің келініндей болып Торғын бәріне қызмет жасады. Қыздар бір-бірінен асып түсіп, Шағырбайды әбден талқыдан өткізді. Сен қандай бақыттысың десті бәрі қуана да қызғана түсіп. Ал Жұмағұл ше, ол қайтеді енді деп қалды көп сөйлемейтін Оралбике аз кем үнсіздіктен соң. Ол енді саған сөз салады деді Мөлдір, әдеттегідей ойланбастан сөйлеп. Бәрі үнсіз қалды. Енді бір жүрекпен екі адамды бірдей сүйге болмайды ғой деп түйіндеді Қымқа. Сонан кейін Мөлдір
Сен де Оралбикені бекер әжуәлап отырсың. Жұмағұлдың да Торғынды сүйетіні рас қой. Оралбике орнынан қарғып тұрып сыртқа шығып кетті. Оның соңынан жүгіре шыққан мөлдір қайта-қайта кешірім сұрап, әлден уақыттан соң бөлмеге ертіп келді. Қыздар білдірмей сағатына қайта-қайта қарағыштаған Торғын күнді әзер батырды. Әдеттегідей есік жаймен қағылғанда лып етіп орнынан тұрған ол жүрегі ерекше дүрсілдеп дәлізге шықты. Ешкімнің көрінбегенін пайдаланып, жігіттің бетін шөп еткізіп сүйіп алды. Бөлмесіне қайта кіріп, киімін ауыстырып сыртқа шықты. Бірін-бірі іштей түсініп, көше бойлап жүріп келеді. Уәделескендей ақ көп замай Қонаев бульварындағы кешегі қара талдың түбінде тұрды. Айқасқан құшақ көпке дейін ажырамады. Ләм-мим деп тіл қатысқан да жоқ. Екеуінің бақыттан басы айналды. Уақыт зымырап өтіп жатты. Күн артынан күн өтті. Көк майсалы көктем жазға ауысты. Студенттердің жазғы сессиясы жақындап келе жатты. Зачет тапсыру аптасының алдында Жұмағұлдар тауға шығып демалып қайтайық деген ұсыныс білдірді. Бұл әр кезде бір айтылып қалып жүрген идея болатын. Студенттер қолдай кетті. Жан басына 5 сомнан ақша жинап, сенбі күні таңертең автовокзалда жиналып, Ленгір қайдасың деп тартып кетті. Одан әрі Бейнетке шағылына жетіп, курстастары Қалмақан Бертаевтың үйіне тауға шығуға қажетті. Оны алып, биік шыңның басына қарай өрмелей жөнелді. Тауға шыққан топтың құрамында басқа вуздың студенттері де болды. Солардың бірі Шағырбай болатын. Бүгінгі жорыққа шындап дайындалған ол Торғынды жетегіне алып әп сәтте өзгелерден оқ бойы озып кетті. Аңғары кең, табанында арқырап өзен ағып жатқан жотаның биік өркешіне де бірінші болып шықты. Бір сәт тыныстап, кеуде керіп, дем алып, төңірекке көз тастады. Төбелерінде ақбасты алатаудың қарлы шыңдары, одан төмен жақпар-жақпар тас сілемдер қызылды-жасылды белдерге ұласады. Ал төмен қарай ит қызыл қалдақтар көздің жауын алады. Неткен тамаша көрініс. Біздің ауылда мына гүлдер осыдан 2 ай бұрын гүлдеп кеткен жоқ па деп таңданыс білдірді Торғын. Тау басында көктем біздегіден 2 ай кеш шығады. Дәл осылай қыста 2 ай ерте түседі. Мұнда көктем мен жаз қысқа. Есесіне күз бен қыс ұзақ болады. Шағырбайды тура мұғалім дерсің. Бәрін тәптіштеп түсіндіріп жатыр. Олар төменіректе тырмысып келе жатқандарға қол бұлғап, әрі қарай жылжылды. Тау етегінде өскен тал, терек, жабайы жеміс ағаштарын енді тырбық ағаштар тау пісте долан алмастырды. Одан жоғарыда қылқан жапырақтылар, аршалар мен шыршалар өскен. Кенет шың басында шөкімдей бұлт пайда болды да, тез арада көлемденіп, аспан астын түгел жайлап алды. Жаңа ғана жарқырап тұрған әлем күңгірт тартып, қызыл-жасыл бояуын жоғалтты. Жаңбыр сіркірей бастады да, әп сәтте күшіне мініп төге жөнелді. Шағырбай мен Торғын биік аршаны паналады. Өкінішке орай, аршаның панасы жоқтың қасы екен. Бұлардың үсті басы малмандай су болды. Біраздан соң жаңбыр тоқтады. Шағырбай аршаның қураған бұтақтарын сындырып әкеп от жақты. Екеуі қол ұстасып, отта айнала жүгіріп, ән салып, би билеп мәз болды. Киімдерін отқа қақтап кептірді. Бұлт тарай қоймады. Тіпті тұтасып, толассыз жаңбырға ұласатын белгілі болды. Қой төмен түспесек болмас деді Шағырбай. Енді Торғынды жетектеп, тауешкілердің ізімен кері қайта бастады. Жаңбыр сіркіреді, ұзамай-ақ жауынға айналды. Мұрнынан жаңбыр суы сүмектеген Торғын. Шағырбай, ана үңгірді қара, соған тығылайық деді дірдектеген күйі. Басқа лажы болмаған екеуі үңгірге кірді. Шағырбай қалта фонарын жағып, үңгірді айналып шықты. Әжептәуір кең екен. Шамасы бір қора қой сыйып кететіндей. Бұл жерде босаған бөтелке консерві халбырлары жатыр. Үңгірдің талайларға пана болғаны көрініп тұр. Әй қазақтар, ай, арттарыңды жинап жүрсеңдер қайтеді деп күбірледі Шағырбай. Есесіне үңгірдің аузына таман отырып, әңгіме декен құрып, шай-пай ішетін, сәл әрірек қалтарыста жатып дем алатын орындар жасап қойыпты. Олар сырт киімдерін шешіп, құрғатып, қара шәугімге шай қайнатып, қалай ыдысқа сорпа пісіріп, тамақтанып алды. Шағырбайдың ойына не келгенін кім білсін, ал Торғын өзінің нақ жаңа түскен келіншектей сезінді. Шағырбай екеуі қосылып, түтін түтеткендей ме қалай, үңгір іші жып-жылы, сыртта әлсін-әлсін жаңбыр жауып жатыр. Ұйытқыған жел үңгір ішіне жаңбыр аралас салқын ауаны
бүркіп тастаудан шаршамайды. Шағырбай мен Торғын иықтарын түйістіре отырып, шәугім астында жанған оттың шоғынан көз алмайды. Кенет Шағырбай: "Торғын, сен маған күйеуге шығуға разысың ба?" деп сұрады. "Әрине" де жауап берді қыз. Ал егер осындай үңгірде тұруға тура келсе ше?" "Мен оған да разымын. Мен сенімен бірге дүниенің бір шетінде, тіпті Африкада тұруға да разымын." Шағырбай қарқылдап күліп жіберді. "Ал егер бүгін қосылайық десем не дер едің? Сен қандай қусың, неке жүзігі қайда? Құлағыма алтын сырға салмайсың ба? Одан бұрын әкем мен анашымның батасын алмайсың ба?" Тағы бір сәт жүзіне күлкі үйіріліп: "Тегін жатқан қызды қайдан көрдің? Беретін қалың малың бар ма?" деді. Енді екеуі бірдей күлкіге көміліп мәз болып қалды. Айналадағы үңгірде екеуден екеу қалған қыз бен жігіт нақ бір ертегідегідей күйге өшті. Әлсін-әлсін құшақтары айқасып ыстық сүйіске ерік берді. Шай қайнатқан ошақтағы отқа құраған отын тастап, бір-бірінің алаулаған жүздерінен көз алмады. Түннің бір уағында жатақханадан алып шыққан бір одеялды астарына төсеп, бір одеялды үстеріне жамылып, құшақтары айқасып ұйқыға кетті. Айтылмаған сөз қалмағандай, ынтыққан жүректері дүрсіл қағып, алқызыл еріндеріне махаббат шырынын қанып ішті. Торғын ертеңінде түс әлетінде бірақ оянды. Әлі де сыртта жауын шауып тұр екен. Ертерек тұрған Шағырбай қураған ағаш бұтақтарын жинап әкеліп, от жағып шай қайнатып қойыпты. Бос ыдыстарға су жинапты. Қандай ұқыпты деп ойлады Торғын. Жүгіріп барып Шағырбайдың бетінен шөп еткізіп бір сүйіп алды да шай дастарханын жасауға кірісті. Кенет көңілі көтеріліп бес кәмпитті жайлап бастады да Шағырбай жалт қарап үздіге тыңдағанын көріп, даусын еркін жіберіп шырқай жөнелді. Әшейінде ұялып ән айтпайтын Торғынның әжептәуір даусы бар екен. Таңғалған жігітті өзіне елте түсті. Өң мен түстей болған уақыт сырғып өтіп жатты. Құшағы айқасып екеуі үңгірдің алдына келіп, шелектеп құйған жаңбырды қызықтап тұрды. Кенет тау басынан жоғарыдан тасыр-тұсыр дыбыс естілді. Саусылдаған құм дейсің бе, бұршақ дейсің бе, үңгірдің төмен қарай суға аралас тау жынысы құйыла бастады. Нені көргісі келгенін кім білсін, Торғын сыртқа ытқып шықты. Сәл албырап қалған Шағырбай "Тоқта, қайт" деп айқай салып, лезде жетіп барды да қыздың үңгірге сүйрей жөнелді. Сол сәт жұдырықтай тас Шағырбайдың шүйдесіне қатты тиді. Қан бұрқ ете қалды. Жігіт үңгір ішіне құлап түсті. Ет қызумен орнынан тұрмақшы боп әрекеттенді. Тұра алмады. Жан шырақ құшақтай алған Торғынның көмегімен еңбектей жылжып төсегіне жетті. Жүрегі ұшқан қыз алақанымен жігіттің жарасын ұстай алғанда, саусақтарының арасынан тамшылаған қанды көріп есінен тана жаздады. Жан басындағы орамалды жұлып алып, жараны таңа бастады. Сонда да болса қан ызалап өтіп, орамалдың сыртына шықты. Шағырбай тілге келіп, сөмкеде аптечка бар деп сыбырлады. Торғын жүгіріп барып, оның сөмкесінен аптечканы тауып алды. Ішінде зеленка, йод, бірнеше қорап дәке бар екен. Орамалды шешіп, йодты жараға құйып, қанды әзер тоқтатты. Сонан соң дәкемен қалың етіп таңып тастады. Бірақ осы арада Шағырбай есінен танды. Сол-солақ екен, ертесінен кейін есіне қайта келмеді. Торғын оның басынан қос қолдап ұстап, еңіреп жылаумен болды. Тау басынан құлаған тас көшкіні жаңбыр суымен араласып, жоғары жылдамдықпен жолындағының бәрін жайпап, етекке қарай ентелеп зымыраған. Көшкіннің біразы үңгір ішінде де кіріп кетті. Үңгір аузы бекітіліп, алақандай жер ғана ашық қалды. Тас астында көміліп қаламыз ба деп Торғынның зәресі ұшты. Жоқ, көшкін тез тоқтады. Ертегілерден ғана оқып білетін жұмақты енді тоза қалмастырды. Тас қараңғыда шала жансар сүйіктісін құшақтап, Торғын сұлу атар таңды жас бұлаған көзімен атырды. Жарқырап күн шықты. Алақандай тесіктен үңгір ішіне нұр құйылды. Бірақ бой жеткен арудың кеудесі шерге толы еді. Өлім мен өмірдің арасында арпалысып, сүйген жары қасында жатыр. Екі көзінен жас сырғалап, шашын жайып, Құдайдан жалбарынып сүйіктісіне амандық тіледі. Өкінішке орай қыз тілегі орындалар болмады. Жігіттің демі тоқтамады демесең көзін де ашпады. Түс әлетіне таман үңгір тесігінен біреулердің жүрген тұрғаны дауыстап сөйлескен естілді. Артынша үңгір алдында үйілген тасты жабыла лақтырып, әй-шайға қарамай ішке кіріп келді. Жұмағұл бастаған бір топ жігіт, араларында Қалмақан Бертаев бар. Ертелеп бұларды іздеп шыққан екен. Мөлдір Қымқа, Орал Бике үшеуі де жігіттерден қалмай бірге келіпті. Торғынды құшақтай алып, қуанғандарынан көз жасына ерік берді. Не болды деп Торғынды ортаға алып жатыр. Шағырбаймен бір күн бір түнді жұмақта, бір күн бір түнді тозақта өткіздім деп бастап, бәрін қысқаша айтып берді ол.
түсінікті деді Жұмағұл. Бірақ талқылайтын уақыт жоқ. Шығарбайды тезірек ауруханаға жеткізу керек. Қане жігіттер, ағаш қырқып зембіл жасайық. Қыздар Шағырбайдың жарасын қайта таңсын. Көп ұзамай Шағырбайды зембілге салып, төмендегі машинаға жеткізді де тура Шымкентке қарай тартты. Жедел жәрдем ауруханасының жансақтау бөліміне түскен, оған қолдан келгеннің бәрі жасалды. Бір апта ес-түссіз жатқан қыршын жігіт үзіліп ақ кетті. Бұл күндері өң мен түстің арасында жүрген Торғын қатты қайғырды. Тіпті өзіне қол салмақта болды. Тек Алланың әміріне қарсы тұра алмады. Сүзектен тұрғандай болып, қан сөлсіз басын көтерді. Ауылдан келген анасына: "Апа, Шағырбайдың өліміне мен себепкер болдым. Қоярда қоймай тауға алып кеттім. Жұрттан бөліп алып тағы да ертіп жөнелдім. Одан үңгірге алып кірдім. Ең ақыры секектеп үңгірден шығып тасқа ұрындырдым. Мен кінәлімін" деп еңіреді. "Қой қызым, езіле берме. Бәрі де бір Алладан. Бейшара бала жазым болған. Енді оның барған жері пейіштің төрі" деп анасы қызына тоқтау айтты. Торғын ауруханадан 10 шақты күн жатып шықты. Дәрігерлер қыздың жүйкесіне салмақ түскен деген диагноз қойды. Ауруханадан шыққанымен Торғынның сабаққа зауқы соқпады. Қашан көрсең дел сал болып жүргені. Ақыры 1 жылдық академиялық демалыс алып ауылына кетті. Институтты бітірер жылы Жұмағұлға тұрмысқа шықты. Одан 1 ұл 1 қыз сүйді. Сырт көзге бәрі дұрыс сияқты көрінді. Бірақ жұмақ пен тозақтың басынан кешкен оны тани дүние сергіте алмады. Шағырбай өмірден озғалы бері жауабы жоқ. Сан сұрақ бұның қыр соңынан қалған емес. Сол бір жұмақ түні екеуі алғаш рет төсекте айқасып жатты. Естен тана ынтығы бөле жаздап, еріктен тыс бір-бірін шешіндірді. Неліктен екенін кім білсін, лыпасына қол салған Шағырбайға Толқын кенет қарсылық білдірді. Бұл қазақ қызына тән яңдық па жоқ, ұялшақтық па, әлде некеміз қиылған жоқ деген адалдық па, кім білсін, қандай да бір сезімнен аттап кете алмады. Әлі күнге дейін неге деген сұраққа жауап бере алмайды. Ал егер сол бір жұмақ түні сүйген жігіттің еркіне көнгенде, осы балалардың біреуін, мүмкін екеуін де Шағырбайдан туып алар ма еді? Шағырбайдың шын сүйген екен, неге оның соңынан өліп кетпеді? Енді өліп кетпеген соң оны неге есінен шығара алмайды? Сөйте тұра шын сүймеген Жұмағұлға неге күйеуге шықты? Тағдырға көніп Жұмағұлға күйеуге шыққан екен, неге енді оны бақытты ете алмады? Сонымен жаңа ғана 2 шабадан киімін жиып алып, Жұмағұл үйден шығып кетті. Торғын есі ауысқан адамдай отырып қалды.